Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Біздің келесі дәрісіміздің қарастыратын тақырыбы синусоидал тоқтың сызықтық электр тізбектері. Қарапайым период функциялар немесе гармоникалық тербелістер, яғни синусоидал немесе косинусоидал өзгеретін шамалар қарастырайық. Төменде қазір бірінші суретке көрудеріміз міне. Синусоидал және косинусоидал графиктер. Яғни бұнда бірінші мына формула қолдасақ, f атты тең болады fm көбейтілген синус омегаты плюс альфа тең болады fm косинус омегаты плюс альфа минус пи бөлінген 2. Бұл жердегі бұл екі теңдік бір-біріне тең. Міндетті түрде тең. Үш теңдіктің таңбасы тұр, иә. Бұл жерде жаңағы бірінші суретке көңіл аударатын болсақ, аргументке көңіл аударайық осы формуладағы синус омегаты қосылған альфа. Мына жерде косинус омегаты қосылған альфа минус пи бөлінген 2. Яғни косинусоидал график пи бөлінген 2-ге кешігіп жүреді екен, иә. Міне мұндағы f қатты деп отырғанымыз лездік мән, fm амплитуда, омега деп отырғанымыз бұрыштық, яғни циклдік жиілік, омегаты қосылған альфа, омегаты қосылған альфа минус пи бөлінген 2 радианда немесе градуста, минутта және секундта өтетілетін фаза. Альфа және пи альфа және альфа минус пи бөлінген 2 бастапқы фазалар. Айнымалы шаманың мәні уақыттық функция болып табылады, яғни белгіленуі и токтың лездік мәні. Мына жерде мысалға лездік мәнге біз не алдық? F атты, иә. Яғни бұл лездік мән болған кезде и атты деп жазуға болады. У кернеудің лездік мәні, е кішкентай е электр қозғауыш күшінің лездік мәні, қойып отқан қуаттың лездік мәні. Айнымалы шаманың ең үлкен лездік мәні амплитуда деп аталатын біз білеміз. Яғни амплитуда бізде ИМ ток амплитудасы. Кернеу амплитудасы бар, немесе электр қозғауыш күші амплитудасы бар. Ол үлкен ИМ. Айнымалы токтың әсерлік мәні деп бір период аралығында периодтық токтың жылулық немесе электр динамикалық әсерге әсер беретін тұрақты токтың мәніне тең периодтық токтың шамасын айтады. Яғни и деп отырғанымыз турасында т-дан 1 интеграл, анықталған интеграл төменгі шегі 0, жоғарғы шегі т, и квадрат дт. Барлық мүмкін периодтық токтардың ішінде синусоидал өзгеретін ток кейін қолданысқа ие. Синусоидал токтар мен кернеулерді графикалық түрде тригонометриялық функциялардың теңдеулерінің көмегімен жазуға болады. Векторлар түрінде декарт жазығында немесе кешен сандармен бейнелеуге де болады. Келтірілген төмендегі бірінші екінші суреттердегі екі синусоидалдық электр қозғалыс күшке ие бір және екі теңдеулер сәйкес келеді. Е бір тең болады үлкен е бір м көрген синус омегаты қосылған пси еден бір е бір екінші е екі деп отырғанымыз ол үлкен е екі м синус омегаты қосылған пси е екі. Мен бірінші екі суреттеріміз осыған екеуіне екі теңдеу сәйкес келеді жаңа жоғары жазған. Синусоидал функциялардың аргументтері, яғни омегаты қосылған пи е пси е бір және омегаты қосылған пси е екі. Бұлар фаза деп аталады. Мына формуладағы аргументтер. Ал фазаның бастапқы сәттегі мәндері, яғни т тең нөл болған кездегі, бұл пси е бір және пси екі бастапқы фаза. Пси е бір оң, пси екі теріс. Бұл омега бұршық жиілік деп аталады. Омега екі пи бөлінген т екенімізді білеміз. Яғни әрі оны түрлетпесе екі пи f дейтін болса, бұнда f деп отырғанымыз екі пидің тыға қатынасы, бұл жиілік.
Bir jiyilikte iki sinüzoid açılmalarının fazal buruşlarının ayırmasının fazaların ıgısı buruşu deyip atayıdı. Şimdi bunlar türlü yazılarda aybatin buladı. Omega'da koskalan psi y1 minus omega'da koskalan psi y2 y1 y2. Yani içinde jaksan aşırı üretim olsa omega'dalar jolip ötetti. Psi E1 azalırın psi E2 kalırdı. Şimdi balgar sinusoidal uzgeretin şamaların vektörlük diagrammalarını toktalayık. Декарт жазықтығында координат бас нүктесінен модулы бойынша синусоидал шаманың амплитудалық магниттен вектор жүргізеді. Міне. Және олар сағат тіліне қарсы омегаға тең бұрыштық жиілікпен айналдырады. Мысалы, міне вектор тұрса, сағат тіліне қарсы міне омегаға тең бұрыштық жиілікпен айналдырады. Айналғандағы фазалық бұрышты оң абсцисса бойысымен есептейді. Айналдырылған векторлардың ординат осьтеріне проекциялары электр қозғалғышының G1 және E2 лезілік мәндеріне тең 3 абы суреттен оны көруге болатын еді. 3 суреттің А жағдайына және Б жағдайына. Синусоидал өзгеретін электр қозғалғыш күш кернеулер тоқтар бейнетін векторлар жиынтығы векторлық диаграммалар деп аталады. Мысал үшін тізбектің бұтақталған нүктесінде мына төртінші суреттің А жағдайына қарайтын болсақ, ортақ ток E3 міне бұтақтардағы E1 және E2 токтардың қосындысына тең. Бұл токтардың әрқайсысы синусоидал және мына теңдеулермен өрнектеледі. E1 деп отырғанымыз тең үлкен E1 m синус омегада қосылған psi 1 және E2 үлкен E2 m синус омегада қосылған psi 2. Нәтижелі тоқта синусоидал, яғни E3-4,2-ның қосындысы, қосындысын жазатын болса, бұл жерде оны былай, E3-ті былай түрлендіріп жазуға болады. E2-ның қосындысы міне, мына мәнді қойдық, яғни E1m синус омегада қосылған psi 1, қосылған E2 деп отырғанымыз міне мәні, үлкен E2m синус омегада қосылған psi 2. Бұны біздер E3m омегада осыған psi 3-ті белгілеуімізге болады. Мына сөйлікке көңіл аударсақ міне E3n. Яғни мына жерде параллелограмма шығып тұр. Осы параллелограмманың E3n диагоналы болып тұр, иә. Тоқтың амплитудасын E3 және бастапқы фазасын psi 3 сәйкес тригонометриялық түрлендірілу жолымен анықтау, әсіресе синусоидал шамалардың саны көп болғанда үлкен еңбекті талап етеді және көрнексіз болып табылады. Векторлық диаграммалардың көмегімен бұл әлдеқайда қарапайым жүзеге асады. 4-ші бұл суретте t тең 0 үшін тоқтардың ординат осіне проекциялау орнына лездік мәндерін беретін тоқтар векторларының бастапқы орындары бейнеленген. Бұл векторларды бірдей бұрыштық омега жылдамдықпен айналдырғанда өзара міне орналасуы өзгермейді және олардың арасындағы фазаның ығысу бұрышы тең болып қала береді. Векторлардың ордината осіне проекцияларының алгебралық қосындысы ортақ токтың лездік мәніне тең болғандықтан ортақ токтың векторы токтардың векторларының геометриялық қосындысына тең. Яғни E төбесінің нүктесі бар 3m тең болады, E төбесінің нүктесі бар 1m қосылған E төбесінің нүктесі бар 2m. Берілген масштабта векторлық диаграмма салу диаграммадан кішкентай үшем және psi 3 мәндерін анықтау мүмкіндік береді. Содан кейін бұрыштық жиілікті ескере отырып тоқтың кішкентай үшем лездік мәні үшін мына шешімді жазуға болады. Жоғарыдағыларды ескерсек, яғни E3 тең болады үлкен E3m көбейтілген синус омегада қосылған psi 3. Балдар, енді синусоидал электрқозғалғыш күш кернеулер және токтарды кешендік сандармен жазып көрейік. Кешендік жазықты әр векторға белгілі кешендік сан көрсеткіштік, яғни А тең болады А көбейтілген Е жи пси дәрежелі тригонометриялық А тең болады А косинус пси қосылған жи А синус пси
Және алгебра арты болады b қосылған g c түрлерге сәйкес келеді. Мұнда кішкентай турасында кішкентай a квадраттан b квадраттың турасындағы a үлкен a өз нүктесі бар деп беріп кешендік санның молдығын береді. Бұл альфа деп отырғанымыз ол арттангенс бұның аға қатынасы. Бұл вектордың сан жазықтығына орналасуын көрсететін аргумент. Және g деп отырғанымыз турасында 1 минус 1-ге тең. Турасында минус 1-ге тең деген. Егер аргумент уақыт бойынша өзгеретін болса, мысалы альфа тең болады омегада, онда сан жазықтығында кешендік санға төбе нүктесі бар тең болады. Үлкен а көбейтің е, жи, омега дәрежесі сәйкес нүкте центр координат басында болатын радиусы үлкен а шеңбер сызат. Сондықтан кешендік сан а төбе нүктесі бар, үлкен а көбейтің е, жи, омега тасағына қарсы омега бұрышқырдандықпен айналатын үлкен а векторымен көрсетіледі. Кешенді сандардың бұл ерекшелігі оларды гармоникалық өзгеретін шамаларға қолдануға мүмкіндік береді. Мысалы, 4-ші суретте айналушы вектормен бейнеленген электр қозғалыс күші кішкентай е тең болады үлкен е эн синус омегаты қосылған пісеге мына кешендік санмен сәйкес келеді. Қарап отырсаңыз төмендегі өрнектерге көңіл аударайық. Мына жердегі түрлендіріп келген кезде мына жерде е эн төбе нүктесі бар, мұнда бұл кешендік амплитуда. Оны біз былай белгілейміз. Төбе нүктесі бар е эн тең болады үлкен е эн көбейтін кішкентай е жи омега омега емес пси е дәрежелі деп белгілейміз. Ал параметр е төбе нүктесі бар эн жи омегаты қосылған пси е бұл лездік мәнінің кешені. Бұндағы е жи омегаты бұрылу операторы деп аталады. Синус ойдал саманның бір жазу түрінен екінші түріне өту Эйлер өрнегінің көмегімен жүзеге асады. Яғни Эйлер формуласын қолданатын болса, міне е жи альфа тең болады, косинус альфа қосылған жи синус альфа. Балдар енді синус ойдал электр қозғалғыш кернеулер және токтардың орта және әсерлік мәндеріне тоқталып кетейік. Синус ойдал өзгеретін шаманың орта мәні ретінде оның жарты период ішінде орта мәнін қабылдайды. Яғни тоқтың орта мәні жарты период, бір бөлінген жарты период, анықталған интеграл, төменгі шегі 0, жоғарғы шегі жарты период, яғни т бөлінген екі көбейтілген ем көбейтілген синус омега т дт. Бұнда бұл төменгі және жоғарғы шектерін болып, бұл интеграл шететін болсақ, мына өрнекті аламыз. Пиден екі ем. Яғни синус ойдал тоқтың орта мәні амплитудалық мәнінің пиден екі бөлігіне тең. Бұл өрнекке сәйкес мына жоғарыда белгілеп кеткен синус тоқтың әсерлік мәні, яғни е орташа жоғарыдағы мәндерді қоятын болсақ, оны өмірі есімізде жоғарыдағы, онда өрнектеп түрлендіріп келіп мына жерде тригонометрік амалдар қолданып ең соңында и м бөлігінің турасы екі мәнін алуға болады екен. Синус ойдал электр қозғалғыш күш кернеулер үшін де осыған ұқсас өрнектер алынады. Әсерлік мәнінің кешені е төбесінің нүктесі бар тең болады үлкен е көбейтілген е жи пси е тең болады е эм төбесінің нүктесі бар бөлігінің турасы екі. Оны әрі қарай жоғарыдағы мәндерді ескертілдіретін болсақ, бұл е эм бөлігінің турасы екі е жи пси е дәрежелі болады екен. Синус ойдал тоқтың жылулық әсерінен сол кедергі арқылы сондай уақыт аралығындағы тұрақты тоқтың жылулық әсерімен салыстыруға болады. Бір период аралығында синус ойдал тоқ бөлетін жылу мөлшері анықталған интеграл төменгі шегі 0, жоғарғы шегі үлкендіктен r e квадрат dt бұл интеграл жететін болсақ, тұрақтыларды интегралдың алдына шығарып жіберсек, онда r e m квадрат t бөлінген 2 шығады. Сондай уақыт ішінде тұрақты тоқ бөлетін жылу міне r e квадрат тұрақты деген тең. Оларды өзара теңестіреміз, яғни екеуін теңестіретін болсақ, міне r e m квадрат жарты период тең болады, r e тұрақты e квадрат көбейтілген период, бұнда т мен т қысқарып кетеді, сонда e тұрақтыны табатын болсақ, бұл жерде түбір астында e m квадрат
Bugünkü 2 olarak 20 kvadrat turdan aslında 20 şıkkı tepti. Turası 200 kvadrat mına ben de alamız. Sonra ben sinüsoid aldık. Toktan eserli etmeni. Onun periyodunda kim vakit içinde sinüsoid aldık. Tok bölümünde jüru mışın bu tarafta toktan mene kim bulağı. Elektromekanik ucu asfaltlarının köpçülüğü ucu adetin şamanın eserli etmeni kursetir. Енді синусоидал ток тізбектерінің элементтері, яғни векторлық диаграммалар және олар үшін кешенді қатынастарды тоқталайық. Резистор, мына көріп отырғанымыз 5-ші суретте, идеалданған резистивті элементте индуктивті және сыйымдылық болмайды. Егер оған синусоидал кернеу түсірсе, онда синусоидал кернеу былай болып кетеміз. Ол M көбейтілген синус омегаға қосылған пси. Онда ол арқылы ток ағат кішкентай, яғни тоғымыз қалай болады? Оң заңы бойынша удың энергия қатынасы, яғни уға жоғарыдағы мәнді ескеріп қоятын болсақ, біз ум бөлінген r синус омегаға қосылған пси ум бөлінген r отырған соң ем береді, сонда синус омегаға қосылған пси мына бірінші өрнекті аламыз. Бастапқы фазасы кернеудің фазасымен бірдей екенін көрсетеді. Яғни резистордағы ток және кернеу фаза бойынша сәйкес екенін байқауға болады. Оны алтын сызықты көрсетіп жатқанда. Мына бірінші өрнектен шығатыны УМ, бұл R көбейтілген ИМ. Яғни кернеу кедергімен токтың көбейтілісіне тең. Кернеу мен токтың синусоидал функцияларын сәйкес кешендік мәндерге өте отырып мына өрнекті алуға болады. Яғни өте болады УМ синус омегаға қосылған пси, бұдан өте өз нүктесі бар, бұлар У көбейтілген ЕГ пси дәрежелі. Ал кішкентай үйде отырғанымыз ИМ синус омегаға қосылған пси, одан И төбе өз нүктесі бар, кейін И көбейтілген ЕГ пси дәрежелі. Біріншісін екіншісіне бөлсек, сонда біз мына өрнекті аламыз. Немесе У төбе өз нүктесі бар, кейін болады R өзі нүктесі бар ең көбейтіндісі соңын қарайтын болсақ. Яғни олардың векторлар бағыттары бойынша сәйкестенеді. Жетінші суретке көңілдер сақтыны бағыттары бойынша сәйкестенеді. Енді конденсаторға тоқталайық. Конденсатор бұл идеалдарынан сыйымдылық элементте, яғни актив өткізгіш және индуктивті болмайды. Синусоидал кернеу алдындағыдай өте болады ум синус омегаға қосылған пси. Бұны төменде қазір тоғызыншы суреттің жағдайын қараймыз. Бұндан ағатын ток, енді ары қарай ток деп отырғанымыз зарядтың уақытқа байланысты өзгерісі, яғни dq по dt. Енді оны ары қарай өрнектейміз. C көбейтілген у деп зарядтың орнына сыйымдылық пен кернеудің көбейтілісін ары қарай шешетін болсақ, сонда біз мына үшінші өрнекті аламыз, яғни ИМ көбейтілген синус омегаға қосылған пси қосылған пи бөлінген екі. Алынған нәтиже конденсатордағы кернеу фаза бойынша токтан пи бөлінген екіге артқа қалып отыратынын көрсетеді. Мына ол бесінші суретте басқа байқадық. Енді үшінші өрнектен шығатыны ум тең болады бір бөлінген омега с көбейтілген ИМ. Бір бөлінген омега с-ны біз xc деп белгілеп былай объектке жазып кетеміз. Сәйкесінше мына жерде бір бөлінген омега с көбейтілген и тең болады xc, яғни мына қатынасымыз xc деп белгілеп тұр, көбейтілген и. Келген параметр xc, яғни бір бөлінген омега с конденсатордың реактивті сыйымдылықты кедергісін береді. Xc-ның өлшем бірлігі ом. R-ден айырмасы бұл параметр жиілік функциясы. Мына тоғызыншы осы суреттен қарайық, жиілік функциясы. Яғни F тең нөл болғанда конденсатор тоқ үшін үзік болып кетеді екен. F шешістік қамтылған болған жағдайда онда осы реактивті кедергіміз нөлге тең болып кетеді. Синусоидал функциядан сәйкес кешендік мәндерге өте отырып біз мына өрнектерді ала аламыз. Өте өз нүктесі бар, тең болады у көбейтілген е дәрежесі жи пси қосылған пи бөлінген екі. Оны түрлендіріп келіп біздер мына өрнекті аламыз, яғни и төбесі нүктесі бар тең бұлар и көбейтілген кішкентай е-нің жи қашаның ішінде пси қосылған пи бөлінген екі дәрежесі.
Ben için ilgili için bir üretim olsa, yani otuz noktasında ilk otuz noktasında bölüşüp ne bana ilk tinkta, en sonunda bana tinkta alırız. Yani Z tıkına tıbay kapısını arası sızılır. Bu dördüncü tinkta, bunlar Z tıkı otkanımız, kondensatörün кешенді кедергісі. Яғни, минус G, темелар E минус G бүлінің екі бұйыду, вектордың сағат тілмен P бүлінің екі бұшқа бұрылына сәйкес. Яғни, төлжеттендігі 10 сөйлетті бүлінің диаграмма сәйкес келеді. Индуктивті шартқа тоқтайтын болсақ бұрдарын, индуктивті отқаныз не? Катушка мүне? Индуктивті идеалдан элементте активті кедергі сыйымдылықта болмайды. Ол арқылы ағатын ток міне мына түрде болады. Ондан сөйтіп қорғасақ ток и яғни кішкентай теңбелер ием сенің самолет қосылмасы өрнегімен қалсын делік. Сонда индуктивтік шарт шартының ұштарында кернеу, шарғының ұштарында кернеу былай болады міне түрлендіруге келген кезде мына бесінші өрнекті аламыз. Алынған нәтижеде индуктивтік шарғыда кернеу фаза бойынша тоқтан пи бөлінгі бұрышқа озып отырады міне асу өттен байқасақ бұдан шығатыны мына теңдікте он екі сурет параметр xl омега l деп отқанымыз шарғының реактивтік кедергісі оның бірлігі ом сыйымдылық элементіндегідей бұл параметр желік функциясы бірақ бұл тәуелді сызықтық сипатта ол он екіде б суретте көрінетін висектор заводты иә бұнда f теңдігі болғанда индуктивтік шарғы ол арқылы ағатын токқа кедергі жасамайды яғни фишексіздігін болған кезде x l-ді шексіздікпен құлады синусоидал функцияларға сәйкес кешендерге өте отырып мына соңғы өрнекті алуға болады біріншіні екіншісіне бөлеміз сол кезде біз мына теңдігін алып отырмыз немесе міне алтыншы теңдік мұндағы z деп отырғанымыз GXL индуктивтік шарғының кешендік кедергісі ал G деп отырғанымыз E G бөлігіне екі бөлу вектордың сағат тіліне қарсы P бөлігінен бұрышқа бұрылуына сәйкес яғни алтыншы теңдеуге он үшінші суреттегі векторлық диаграмма сәйкестенеді.